Петропавлда Кикушингай каратэден республикалық сонқар турнир өтті. Оған еліміздің 10 аймағы мен Ресейдің 10 қаласынан спортшылар қатысты. 7 түрлі жас категориясында өткен тартыста бақтары мен баптарын 400-ден астам каратэші сынады. Тілшіміз толықтырады. Сонқар турнирі елімізде алғаш рет Елордада 2009 жылы өткізілген. Ол кездің өзінде теріскейліктер жақсы нәтиже көрсетіпті. Кейін бұл дөбірлі дода Қазақстаннан сырт аумақта ұйымдастырылып жүрсе керек. Сөйтіп араға 10 жыл салып елімізде қайта өткізіліп отыр. Бұл жолы көрші Ресейден басқа Түркия, Жапония, Венгрия сияқты бірқатар мемлекеттер қатысуға ынта білдірген. Бірақ ақырында қонақтар Омбы облысынан келіпті. Осы жарысқа қазір екі ел жиналды: Қазақстан, Ресей. Және 400-ге жоқ сайыскерлер, жас аралығы 10 жастан басталады, 10-11-12 жоғары. Енді осы жарыс болашақта үлкен дәрежеге көтеріледі деп ойлаймыз. Жарыс 10 жастан үлкен ұлдар мен қыздар арасында басталып кетті. Қызықты бәсеке 3-ші алаңда өтіп жатыр. Өңір намысын Жібек Алтекова қорғауда, оның қарсыласы талдықорғандық қыз. Тартысты кездесу қатысушылар үшін қиынға соғып жатқан сыңайлы. Шаршағанына қарамай жойқын әрі дәл соққылармен теріскейлік каратэші жеңіске жетті. Кездесу я қиын болды. Мен талдықорғанды 2-ші рет болдым. Мен бойды осылай жеңу үшін мен аяғынан пердім, және басына пердім. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қазіргі таңда өңірімізде спорттың бұл түрі жақсы дамып келе жатыр. Оған жақында Жапониядағы халықаралық турнирде көрсеткен жоғары нәтиже дәлел. Енді жергілікті спортшылар мамыр айының 23-ші Венгрияда өтетін Европа чемпионатына қатысуды жоспарлап отыр. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.